Еліміз бойынша карантиндік талаптар қайта күшейтіліп, көптеген облыстар қызыл аймаққа өтті. COVID-19-ды жұқтырғандар саны бойынша ел астанасы мен Алматы қаласы, сонымен бірге Батыс Қазақстан облысы да көш басында тұр. Облыстың бас санитарының қаулысына сәйкес сақтық шаралары қайта күшейтілді. Бүгін күні коронавирус жұқпасының эпидемиялық жағдайына байланысты Батыс Қазақстан облысының бас санитарлық мемлекеттік дәрігерінің 26 маусым мен номер 14 жаңа қаулысы шықты. Яғни қатаң санитарлық эпидемиялық шараларды енгізу туралы. Бұл қаулыға сәйкес барлық отбасылық, мерекелік шаралардың жүргізілуіне тыйым салынды. Тек қана жерлеу рәсімдеріне байланысты. Жерлеу рәсімдері үй жағдайларында 20 адамнан аспау керек, тек қана жақын тумалар ғана қатысу керек. Сонымен қатар барлық қоғамдық орындарда міндетті түрде бетпердемен жүру, тек қана 5 жасқа дейінгі балаларды қоспағанда. Сонымен қатар семинар, жиналыстарды тек қана онлайн бейне конференция жолымен ғана жүргізу қажет. Барлық мекемелерде өздерінің қызметкерлерімен жеке қорғаныс заттарымен қамтамасыз ету қажет. Басқа бөгде адамдар немесе клиенттер келген кезде олардың бетперден болуын талап ету қажет. Сонымен қатар санитайзерлер, басқа да дезинфекция құралдарының болуымен қамтамасыз ету қажет. Қазіргі таңда ақ халатты мамандардың сөзінше елдегі жағдайды тұрақтандырудың негізгі тетігі жаппай екпе алу екен. Алайда тұрғындарға толыққанды ақпарат жетпей жатыр ма? Әлде халық екпеге сенімсіздік білдіру салдарынан ба әлі күнге дейін көпшілік болып екпе алу науқаны қарқын ала қоймады? Тіпті әр өңірдегі әкімдер халықты екпеге тарту мақсатында түрлі лотереялық ойындар ойнатып жатыр. Қалай болғанда да санитарлық нормаларды сақтау сол күйінде қала бермек. Тұрғындар арасында өздерінің денсаулықтарына байланысты температура жоғарылауы, жөтел, басқа да жедел респираторлық вирусты жұқпаның симптомдары пайда болса, онда медициналық мекемеге өздері бармай, керісінше үйге жедел медициналық көмек көрсету бригадасын шақыру қажет. Сонымен бірге бүгін күні коронавирус жұқпасымен шалдыққан науқастар және олардың ошақтағы қарым қатынастағылар инкубациялық кезең, яғни 14 күн бойы үйлерінде оқшалану қажет. Себебі олар өздері үшін, өздеріне және өздерінің жақындары үшін және басқа адамдар үшін инфекция көзі болуы мүмкін. Және бүгін күні ашық жобасына сәйкес, егер де аталған қызыл статус және сары статус дейміз, науқастар немесе қарым қатынастағылар қоғамдық орындарда ашық жобасымен тіркелетін болса, анықталатын болса, онда оларға әкімшілік шаралар, яғни айыппұл салынатын болады. Бүгін күні вакцинация аталған жұқпаға сәйкес жүргізіліп жатыр. Ол аудандық ауруханада және жеке медициналық мекемелерінде жүргізіліп жатыр. Бүгін күні бірнеше жаңағы коронавирусқа қарсы вакцина түрлері бар. Оны адамдар өздері таңдауы бойынша жүргізіледі. Бірінші және этап бойынша бұл ақысыз түрде жүргізіледі және әрине әр адам өзінің таңдауына байланысты вакцина жасай ма жасаймауына өз құқылы. Бірақ та бүгін күні вакцина жасаған адамдарға, әсіресе уақытылы жұмыс істейтін кісілерге, егер де вакцинацияның толық курсы болатын болса, оларға жаңағы ПЦР тест дейміз, соны жүргізілмеуге болады. Және егер де коронавирус жұқпасының ошағындағы қарым қатынастағылар, олардың да жаңағы толық вакцинациясы болатын болса, онда олар егер де ешқандай шағым болмаса денсаулығына, олар карантинде отырылмайды, керісінше жұмысын ары қарай жалғастыра біледі. Өтепберген Қарасай, Майя Мирова, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы.